Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Kurmetli cemaat, kadırlı bağırlar, kündirdin töresi, kasiyet cuma, barışanızga mübarak bolsun. Bugünkü kuzgaytın takırıbımız, adamzat balasının jaratılısında erekşe oran alatın münez jayında bulmak. Münez degenimiz ne? Evveli osu tırgıdan aytar bolsaq, münez adam boyundağı adamtıkta saktaydın ulu kasiyet. Her bir adam özünün münezi arkılı özgülerden erekşelenip turat. Münezi arkılı tanılat. Münezi arkılı karım katnası жасайды. Яғни, мінез құлық адам бойына сүтпен сіңіп, сүйекпен бітетін қасиет. Мінез адамның болмысы, бітімі, туа қалыптасқан ішкі иірімі, терең құпиясы. Адам үлкен табысқа, байлыққа, биік мәртебеге, сый құрметке, береке бірлікке жақсы қарым-қатынасқа, мақсат мұратқа, достыққа, жарасымды, жанұяға, сүйкімді ұрпаққа, жағымды, сұлу мінезімен ғана жете алады. Мінез адам баласының бағын ашатын, бақытқа қолын жеткізетін, құрметке бөлейтін, сыйға кенелетін алтын кілт. Халқымызда жақсы мінез жан көркі, адам мінезінен танылады деп айтылған. Абайша айтқанда, тегінде адам баласы, адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озбақ. Онан басқа нәрселермен оздым ғой демектің бәрі де ақымақтық деген. Ислам дінінде де мінездің орны ерекше бағаланады. Яғни, әр діннің өзіне тән мінезі бар. Ардақты пайғамбарымыз, саллаллаху алейхи ва саллям, мінез жайында, «Инна ли күлі динин хулуқан, ва хулуқул исламил хая» Әр бір діннің мінезі болады. Ал ислам діннің мінезі ар ұят деген. Демек, біздің мінезіміздің ішіндегі ең жоғарғысы ұят деген сөз. Сонымен адам мінезі екі түрлі болады. Біріншісі көркем мінез, екіншісі жаман мінез. Енді осыларды тарқатып айтар болсақ, біріншісі көркем мінез. Көркем мінез дегеніміз не? Көркем мінез адам бойындағы ең жоғарғы қасиет. Яғни, әр бір ата-ананың баласына берер ең үлкен сыйы жақсы тәрбие болса, көркем мінез сол тәрбиенің шыңы. Көркем мінездің анықтамасы жайында ғұламалар әр түрлі пікір айтқан. Айталық, тіл ғалымдары көркем мінез ол әдемілік. Кез келген іс-әрекетті әдемі орындау деп сипаттаған. Ал фәлсапа ғалымдары адамдарға ұнамды болу деген. Дін ғалымдары көркем мінез сөзін кеңінен қарастырып, адам баласының жеке ісінде, отбасында, жұмыс орнында, қоғамдық орындарда және құлшылығына қатысты іс әрекеттерінде әдепті болу, жақсы атқару деп анықтама берген. Сондықтан көркем мінез пайғамбарымыздың мінезі, шыншылдар мен ізгілердің мінезі. Қасиетті Құран-ы Кәрімде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям мінезі жайында Қалам сүресі 3-ші аятта «Уа иннака ла аля хулуқин азим» «Сен жоғары мінез құлыққа иесің» деп баяндаған. Көркем мінез пайғамбарымыз секілді мейірімді, жұмсақ болу, адал,
karapayım, şınşıl, sabırlı, tözümdü, kişipiyil, keşirimdi bolu. Ezgilikten, adamgerçilikten əsti ayrılmau. Özgelerge kolmen de, tilmen de, zere de ziyan tigizbeu. Әрине, пенде кемшіліксіз болмайды. Алайда көркем мінезді адам сол кемшілігін тастап, жақсылыққа ұмтылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам расында момын кісі өзінің көркем мінезінің арқасында күндіз ораза, түнде намаз оқитын пенденің мәртебесіне жетеді деп айтқан. Тағы бір хадисте мен көркем мінезді кемеліне келтіру үшін жіберілдім деп өзінің ұлық мұратын баяндаған. Осылайша ол ислам діні негізінде адамзаттың бақытына баланған игі жақсылықтың бірі көркем мінез екендігін айтқан. Бойға біткен мінез ғой, қанға сіңген әдет қой деп, кей кездері ауру қалса да әдет қалмайды деген мақалмен ақталуға үйір тұратындар болады. Асылында мінез түзілмейтін нәрсе ме? Хакім абай, мен егер закон қуаты қолымда бар кісі болсам, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесер едім дейді. Абай Құнанбайұлының айтуынша түзілмейтін мінез болмайды. Қандай мінез болсын, ол түзіледі деген. Хазіреті Омар, Алла ол кісіге разы болсын, адам бойында болмысынан келе жатқан 10 мінез бар. Оның 9-ы жақсы, біреуі жаман. Жаманының басын бос қоя берсең, басқаларын бұзады дейді. Демек, жаман мінезді жақсы мінезге өзгерту адам қолындағы шаруа. Көркем мінезге ие болғанның иманы бүтінделеді. Басына ғылым да, бақ та, тақуалық та келеді. Хакім абай ғылымды, ақылды сақтайтұғын мінез деген сауыты бар. Сол мінез бұзылмасын дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам таразыға ең алғаш тартылатын нәрсе көркем мінез деген хадисі кемелдік жолын іздеген әрбір адам үшін бағдаршам іспетті. Ешкімді сөзімен және қылығымен ренжітпей, таспен атқанды аспен ата білу де көркем мінез бен парасаттылықтың белгісі. Көркем мінез дінімізбен қоса екі дүниеде де бақытқа бастайтын бірден бір жол. Егер біз ислам ұсынған көркем мінез үлгілерін дәріптеп, иманымыздың кәмілдігін іспен көрсете білсек және оны өмірлік дәстүрге айналдыра алсақ, адамзат баласының исламға деген махаббаты да арта түспек. Мәселен, белгілі бір өндірістің өнімін халыққа ұсынатын кісі соның басшысы арқылы немесе сол өнім арқылы қалыптасады. Сол секілді Алла Тағаланың және оның дінін таныстыратын мұсылмандар. Мұсылмандардың мінсіз бола алмайтыны анық. Алайда ислам көркем дін. Сондықтан мұсылман кісінің көркем әдебі және мінезінің көркем болуы иманының көрсеткіші болып табылады. Мұнымен қоса жәннатта Пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалам ең жақын болатын кісі көркем мінезді адам. Сол үшін көркем мінез мәңгілік бақытқа кенелу үшін берілген жәннаттың кілті. Өйткені адам баласы өзінің тәнімен емес, рухани мінезімен адам болады. Сахаба Хазіреті Али, Алла ол кісіге разы болсын, адамның мінезі алтыннан да қымбат деген екен. Бірде бір адам пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам алдынан шығып, о Алланың елшісі, дін дегеніміз не деп сұрайды? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жақсы мінез құлық деп жауап береді. Әлгі адам пайғамбарымыздың оң жағынан шығып сұрағын тағы да қояды. О пайғамбарым, дін деген не дейді? Ардақты елші тағы да
көркем мінез деп жауап қайтарады. Сұрақ қоюшы басқа жағынан шығып, тағы да сол сұрағын қайталайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір сұрақты қайта-қайта қоя берген адамға бұрылып, бұл жолы да түсінбедің бе? Дін дегеніміз ашуланбау деп көркем мінезбен ешқандай ашуланбастан жауап қатады. Демек, İslam dininin негізі, асыл тірегі, берік тұғыры көркем мінез. İslam dininin көркем мінезсіз елестету мүмкін емес. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы әдеп діннің қақ жартысы. Әдепсіз болған соң дін жарты болып қалады. Бүтін болмай жарты болған нәрсе іске жарай ма деген. Көркем мінез İmanның нұры, берік тұғыры. Сондықтан дініміздің ерекшелігі мұсылманның мінезінің көркемдігінде. Енді осы айтылған көркем мінезге қалай қол жеткіземіз? Әрине, оның да жолдары бар. Біріншіден, дұға жасау. Пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Соншалықты көркем мінез иесі бола тұра, Аллахумма, кәмә хассанта халқи, фа хассин хулуқи. О Алла, жаратылысымды көркем еткенің сияқты, мінезімді де көркем ете көр деп Алла Тағалаға дұға ететін. Екіншіден, адамдармен жақсы қарым-қатынаста бол. Адамға қай уақытта мінезі жақсы екен деп айтылады. Әрине, айналасымен жақсы қарым-қатынаста болған, ешкімге тілімен де, қолымен де залалын тигізбеген, әркіммен көркем мәміле құра білген адамды көркем мінезді адам дейміз. Хадисте келгендей бір кісі көркем мінез жайында білмек болып, пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалам келіп сұрайды. Сонда ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көркем мінез дегеніміз туыстық қатынасты үзген кісімен арадағы қатынасты жақсартуың, саған жамандық жасағандарға жақсылық жасауың, қиянат жасағандарды кешіруің деп түсіндіреді. Үшіншіден, пайғамбарымыздың көркем мінезінен үлгі өнеге алу. Әрбір саналы мұсылман баласы көркем мінездің биік үлгісі ретінде пайғамбарымыз Мұхаммедтің саллаллаху алейхи вассалам өмір жолын, оның іс-әрекетін негізге алу тиіс. Яғни пайғамбарымыздың әрбір әрекеті адамдармен болған мәмілесі, мейірімділігі, кешірімділігі, қарапайымдылығы, сабырлығы сынды көркем мінезі мұсылманның бойынан табылуы қажет. Сондай-ақ тек сыртқы көрінісі ғана емес, әсіресе ішкі жан дүниесінің сұлулығы көрініс табуы тиіс. Айша анамыздан Алла ол кісіге разы болсын, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам мінез құлқы жайында сұрағанда, сендер Құранды оқымайсыңдар ма? Оның мінез құлқы Құран еді ғой деп жауап берген болатын. Құрметті жамағат, расында да көркем мінез дінімізбен қоса екі дүниеде де бақытқа бастайтын бірден бір жол. Мінезі көркем адаммен дос болу, жақын болу барлық адамның қалауы. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам расында қиямет күні таразы басында ең ауыр тартатын момын кісінің көркем мінез деген. Қорыта айтқанда, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хақылы бола тұрып, яғни өзіндікі жөн болса да, тартысуды қойған кісі үшін жәннаттың ауласында бір сарай. Ал қалжың болса да, өтірік айтудан бас тартқан кісі үшін жәннаттың ортасында бір сарай. Сондай-ақ мінезі көркем болған кісі үшін жәннаттың ең биік жерінде бір сарай берілуіне
Мен кепілмін деген. Ендеше құдіреті күшті Алла Тағаладан мінезіміздің көркем болуын, ертеңгі ахиреттегі есепте таразымыз сауап жағынан ауыр басуын сұраймыз. Алла Субханаһу ва Тағала баршамыздың дұға тілегімізді қабыл еткей, қасиетті жұма мұбарак болғай, құрметті жамағат, Алла сізбен бізген баршамызға көркем мінезді болуды нәсіп етсін. İmanımız kamil olsun, dua tilegimiz kabul olsun. Mineki Allah'a şükür, bugünden bastap meşitlerimizde jamaat namazları okula bastadı. Allah'a dua etip tilek inşallah. Juma namazlarında jamaatmen okudu Allah barşamızga nasip etkey. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.